Саламу алейкум, хабирлер вақты, эфирде заман, студияда Айша Хайберди Чалша. Хырымда Русия президенті сайлауларыны тешкелеті жерлерге қаршы Украинада санкциялары шілетілежек. Буақта Украинаның тышышлер назерлеге білдіре. Бұл Хырымда ханумсыз сайлауларда сон санкциялар керсетілген жедвелі да кенішлейджек тұр. Україна буде працювати над розширенням санкційних списків після проведення виборів в Криму. Політичні наслідки – це як мінімум невизнання правомірності проведення виборів на території тимчасово окупованої АРК. Європа, парламент, Русія, Вія, Азербайджанда планлаштырылған сайлауларға ресми көзеті жерлерінің йолама жақ боақта Европа парламенті ой сайтында білдіре. Ве бұдан да қайры қайды тілеке, егер бірде бір Европа парламентының векілі сайлауларға бармаға қарар алса, бұның шахси алынған қарарыдыр. Европа парламенті бұна ічбір аляқасы олмаджақ. Хырымға Украинадан ғайры ханунсыз башқа девлет сынырларындан кірілсе, Америка Бірлешкен Девлетлері санкцияларыны ішлетеджек. Бұның Америка Бірлешкен Девлетлерінің Девлет департаментінің векілі Курт Волкер білдіре. Оның фикеріне көре, бөле ярымаданың ханумсыз зияретлері тек сиясетчілер деді келді, а дейін санларға да ясақ олмақ керек. Курт Волкер ішғал етілген Хырымны Донецк ве Луганскен қиясыте. Ве парқларыны тек Хырымның сынырларында селялы Чатушев йоқлығыдыр деп білдіре. Важливо, що США, ЄС, Україна та інші країни не визнають російську анексію Криму. Я думаю, що настав час подумати про те, як ми можемо зробити нашу позицію більш жорсткою, включаючи наслідки за поїздки, торгівлю і бізнес-контакти з цією територією. Адвокат Ибрагим Татиев Ислам Меркезінде Тентувге ведіне айрымға қаршы СБУ бинасының янында бір кішілік наразылыққа чықты. Оның айтқанына көре, Киевде Ислам Медени Меркезінде кечірілген Тентувден сон, яйымланған мәліматларыны оғренып, ұху-хорыжыларының тарафындан япылған бір сыра қайды бозғынлықлары көріп, оларға тахиқатыны талап еті. В России сначала подбрасывали так называемую запрещенную литературу, а потом от имени мусульман взрывали российские города, дома, здания и гибли люди. Следующим раундом будут взрывы, чтобы нагнетать обстановку в Украине. То, что нужно нашему северному соседу. Украина ухухорыджыларының тахымы салы күні Киевдеке Ислам Медени Меркезіне басып кірді. Оларының арасында прокуратура, СБУ ве полис хадимлері барыды. Олар дене әдебиет сатылған тюкенларының қапыларының бозып кіріп, башқа бір тюканда әвел олмаған китапларының кетіріп ташладылар. Сонра есе ясақ етілген әдебиет тапылғаны ақында илан еттілер. Бұл ухухорыджыларының әрекетлеріне мәжіліс рейсі Рифат Чубаров өз итиразыны білдірді. Оның фикеріне көре, Украина ухухорыджыларының әрекетлері Русияның махсус қызметлерінің Хырымдаки әрекетлеріне уйғын. Шымды адвокат Ислам Медени... Адвокатлар Ислам Медени Меркезінің хадимлерінің инсан ақлары бозғынлығы себебінден махкемеге ареза азырлай. Түневін өледен сон Хырымға мемури сынырда ғайып олған Абдулла Ибрагимов бүгін сабаға яқын тапылды. О, Херсондан Хырымға қайтайды, белгіленген вақытта Евге келмеді. Егетінің телефоны бағы үзілген еді, ижғаджилерінің чешіт органларда түрлі мәліматлар берілді. Сонра ахорчылайджылар кечірілген араштырмалардан сон Абдулла Ибрагимов бүтін вақыт армянский чит ноқтасында тұтылғаны огреніп хабер берді. Анда оны ФСБ хадимлері сорғудан кечіріп ұрудылар ве геженің кеч вақтында еберділер. Ижғаджилерінің Абдулла Ибрагимова қаршы япылған бұ әрекетлерінің себебі белілі дегіл. Мы здесь, в полиции, никаких заявлений не писали. Это будет написано уже непосредственно Абдуллой о том, что он был избит и заявление о преступлении.
о том, что к нему применялись противозаконные меры. Это будет уже сделано завтра утром. Он настолько избитый, даже не в состоянии объяснить, как он доехал и что с ним. Хрымда дюрт ел эвельсы экибин он дюрт сенесы. Юзберген адиселерны хатырламыға девам итеміз. Мартнын 8-зы, ярымадада бенлернен хадынлар тынчлық ве хрымның ижгаліне харшы митингіне чықты. Мартнын 9-зы кенеде Украина тарафдарларының хусусан Тарас Шевченко абидесі янда митинг откерілі. Тамам шу күню оның 200 йыллығы да хайдетілі. Ижгалджілер ісе шу вақытта Русия хрымның зат етувны ве анда ось кучлерыны артырмақ үчін чалыша. Я за мир из Украины. Не входить в состав участковых и окружных избирательных комиссий, не давать своего согласия на включение в списки избирателей. На улице надо выходить и показывать свое отношение к референдуму. Я не вижу их будущего в этой стране, которую нам собираются сделать. Украинаның 30 интернет ресурсы ижғал етілген Хырымда бүтінлі яда қысмен қапалы. Бұ ақта Хырымның ақорчалайжылары әсабатында хабер берілі. Хырымның чеші чәрлерінде тешкеруф кечірмек үчін сайтларға 5 чешіт провайдер вастасынен бағланмаға тұрыштылар. Харасу базар, Ахьяр, Ахмешчит, Керичве, Ялта шәрінде 15 минут, Европейская правда, Громадське радио, Укринформ, Веда, Дёрт, Интернет, Хабер Васталары, Хапатылды, Буданда, Гайры, Ахорчалайжылар, АТР телеканалырын сайты, Керыч, Ялта, Ве Ахмечетте блок этили. Бу тахихатларнын эсабат нетижелері Хырымда сөз сербеслиге басхысы олғаны тастықлады. Седы ве Кибриз тереклері ерінде яны евлер, түневін Ялтада, ялы янындаки паркта невбеттеки чоқатлы ев хурмаға башладылар. Бу ішлер хырымны ялы бойы хурувлар ясақ етілгене бахмадан девам эте. Давалы проектны іш адамы Сергей Климовнен бағладылар. Оның Ялтада шан байрында да давалы хуруф лейхасында аляхасы бар. Ерлі сакинлер бұ ішлерінің 8 март күні башлағанларында тезадуфен олмағаны еминлер, келеджек 4 ресми ратлық күні шу күнлері хұрыджылар баяғы ішлерінің бітірмеге планлаштыра, бұдан сон хұрылыш ресми сайла жақтыр.
Шындалек бұл соңке қаберіміздір. Келеджек яйынларымызны сейретіңіз. Біз әлі олымыз.